1854 жылдың 4 ақпанында үлкен және кіші Алматы өзендерінің аралығына Ресей империясының Верный бекінісі салынды. 1867 жылғы 11 сәуірде Верный әскери бекінісіне қала атағы беріліп, оның атауы Алматинск деп өзгертілді. Бірақ бұл атау орнықпай, қала Верный деп аталды. 1918 жылдың 2 наурызында қалада кеңестік билік орнап, Павел Михайлович Виноградов басқарған атқару комитет сайланды. 1921 жылдың 5 ақпанында аудан комитетінің салтанатты жиынында Верный қаласының атауын өзгерту туралы шешім қабылданды. Осылайша Верный қаласы Алма атаға өзгертілді.